Сәлем, балалар! Біздің келесі өтетін тақырыбымыз з дыбысы сөздің басында келетін сөздерді қайталау. За, за, заман. За, за, замат. За, за, зауыт. За, за, зақым. Зе, зе, зейін. Зе, зе, зерек. Заң, заң, заңғар. Зәй, зәй, зәйтүн. Зы, зы, зымыран. Әдемі ТВ каналына тіркеліп, келесі сабағымызды жіберіп алмаңыз.